kazakhshumanrights.org сайтынан алынған. Халықаралық ұйымдар Серікжан Біләшті Нобель сыйлығына ұсыну туралы жаза бастады. Атажұрт ұсынған 10 шілде 2019 жылы. Әлемге аты әйгілі International Amnesty ұйымының лауазымды қызметкері Патрик Карвай-Пон бұл туралы ресми мәлімдеме таратты. Үшбу ұйымының үш қызметкері 2018 жылдың жазында Қазақстанға арнайы келіп айтқан болатын. Әрине, Қазақстанға келгенде төтеден төте атажұрт еріктілерінің Алматыдағы офисіне келіп, Қытайда зұлымдық көріп жатқан қазақтардың жақындарымен жүздескен болатын. Олар келуден бірнеше күн бұрын Серікжан Біләшұлы арналған лекция сөйлеп, халықты хабарландырып, дайындап қойған да еді. Нәтижесінде мыңдаған қазақтың заңсыз тұтқындалғаны туралы нақты дәлелді ақпаратты әлемдік ірі құқық қорғау ұйымы алып кетті. Нәтижесінде жүздеген қазақ іркес-тіркес Қытай түрмесінен азаттыққа шыққан болатын. Енді сол Патриктің Серікжанның тұтас адамзаттық деңгейдегі елеулі еңбегі туралы жазбасының қазақша орысша аудармасын және ағылшынша түпнұсқасын ұсыналық. Қазақша аудармасы. Қазақ елі Серікжан Біләшті Нобель бейбітшілік сыйлығына ұсыну үшін қол жинау шарасын белсенді түрде бастап кетті. Қазақ елінің батыр қазір Астана қаласында үй қамақта. Астана қаласында мыңнан астам қол қойып үлгерді. Алматыдағы қол қою шарасына келген адамдар ұлттық қауіпсіздік комитет тарапынан екі рет күштеп таратылды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті бұл жиынды заңсыз әрі рұқсат етілмеген дегенмен шын мәнінде Серікжан Біләштің Нобель бейбітшілік сыйлығына ұсынылуына қарсы. Бұған екі себеп бар. Біріншісі, Қазақстан Республикасының бұрынғы президенті бұл сыйлықты алуды армандады, бірақ алу бұйырмады. Екіншісі, Қазақстан билігі өздері қудалап тұтқын қалған адамның әлемдік аренада беделді болып кетуінен қорқады. Алматы облысы Ұзынағаш ауылындағы жиында рұқсат етілмеген әрі заңсыз деп атап, қол қоюға жиналған адамдарды күштеп таратуы биліктің шынымен де Серікжан Нобель бейбітшілік сыйлығының лауреаты болып кетуінен қорыққандығының дәлелі. The people of Kazakhstan have actively begun collecting signatures for Serikjan Bilash on the nomination of the Nobel Peace Prize. The Kazakh hero Serikjan is under house arrest in Astana city. More than 1,000 people signed in Astana. In Almaty city, the signing evening was twice interrupted by the National Security Committee. Although the National Security Committee called this meeting illegal and unauthorized, in fact, the authorities are against Serikjan Bilash becoming the Nobel Prize winner. There are two reasons for this. The first is that the first president of Kazakhstan dreamed about this award, but could not receive it. Secondly, the Kazakhstani authorities are afraid that the person they persecuted and kept under house arrest will become known in the world arena. Forced interruption of the event calling the unauthorized assembly in the Almaty region, the village of Uzunagash, indicates that the authority was afraid that Serikjan would in fact become the Nobel Prize winner. Казахстанский народ активно начал сбор подписей для Серікжана Біляша по выдвижению Нобелевской премии мира. Герой казахского народа сейчас находится под домашним арестом в городе Астана. Более 1000 человек подписали в Астане. В Алматы мероприятие подписания дважды было прервано Комитетом национальной безопасности. Хотя КНБ назвал это собрание незаконным и несанкционированным, на самом деле власти против того, чтобы Серікжан Біляш стал лауреатом Нобелевской премии. На это есть две причины. Первая – бывший президент Казахстана мечтал об этой награде, но не смог получить. Вторая – казахстанские власти боятся того, что человек, которого они преследовали и держали под арестом, станет известным в мировой арене. Принудительное прерывание мероприятия, назвав несанкционированным собранием в Алматинской области в селе Узунагаш, указывает на то, что власти опасались, что Серікжан на самом деле станет лауреатом Нобелевской премии.